Қазақ парламенті іске кірісті. Демалыстан келген депутаттарды дамылсыз жұмыс күтіп тұр. Мәжілістің қарауына 36 заң жобасы түсті. Бүгін өткен мәжілістің алғашқы жалпы отырысында бірқатар заң жобаларының қорытындысы әзірлеуге жіберілді. Оның ішінде балалардың денсаулығы мен дамуына зиян тигізетін ақпараттан қорғау туралы құжат та бар. Егер бұл заң келешекте қолдау тапса, атыс шабысы көп батыстың анимациялық және көркем фильмдерін көруге шектеу қойылады. Сонымен қатар мемлекеттік мерекелер туралы заңға да толықтырулар енгізілмек. Бұдан былай 7 мамыр ресми түрде отан қорғаушылар мейрамы ретінде белгіленіп, демалыс күні болып жариялануы мүмкін. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин әріптестерін жаңа жұмыс жылымен құттықтап, сәттілік тіледі. Мәжілістің 2-ші сессиясы біз үшін өте жауапты, өте маңызды кезең болатыны сөзсіз. Себебі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмалары бойынша көптеген құжаттарды талқылап, тиісті заңдар қабылдаймыз. Ол заңдар ең алдымен әлеуметтік жаңғырту одан әрі жүзеге асыруға ерекше серпін беретін болады.